Сәлеметсіздер оқушылар, бүгін сабақта біз линза арқылы кескін тұрғызуды үйренетін боламыз. Жалпы линзаларды қолданып, біз телескопта, сонымен қатар микроскоптарда қолданамыз. Олардың ең кішкентай бөлшегі бізде линза болып табылады. Ал линза ол жұқа мөлдір дене. Ол негізгі бүгін сабақтың мақсаты сол жұқа линза арқылы сәулені тұрғызып, сол кескіндерді сипаттай алу керекпіз. Жалпы линзаның екі түрі бар, біріншісі дөңес, екіншісі ойыс. Дөңестің түріне қарай, мысалы қараңыздар, қос дөңесті, екі беті дөңес болса, қос дөңесті, немесе жазық дөңесті, сонымен қатар тағы үшіншісі ойыс дөңесті. Үшеуін қарап ұстасақ, үшеуінің де ерекшелігі ортасы қалың, екі шеті жұқа. Бұндай линзаларды біз жинағыш линза дейміз. Яғни шартты белгісін көріп отырсаңыздар, осылай белгілейміз. Неге жинағыш линза деп атаймыз? Себебі жинағыш линза арқылы өткен сәулелер, міне параллель өткен сәулелердің барлығы линзадан өткеннен кейін ол фокус нүктесіне жиналатын болады. Ал шашыратқыш линзаны қарайтын болсақ, оларда қос ойысты, жазық ойысты, дөңес ойысты болып бөлінеді. Бірақ олардың да жалпы ортақ ерекшелігі ортасы жұқа, екі шеті қалың. Олар шашыратқыш дейтін себебіміз, ол параллель келген сәулелердің барлығын жан жаққа шашыратып сәулені сындырады. Бірақ олар бейберекет сындырмайды. Осы сынған сәулелердің созындысын қарастыратын болсақ, олар сол мына жалған фокус нүктесінде жиналатын болады екен. Ал біз кескін тұрғызу үшін біз бас оптикалық ось дегенді білу керекпіз, оптикалық центр дегенді білу керекпіз, и фокус нүктесі дегенді біз білу керекпіз. Енді қарайық, біріншісі бас оптикалық ось дегеніміз не? Линзаның шектейтін сфералық беттерінің центрінде өтетін түзу. Яғни басында біз айттық, линза дегеніміз сфералық денелердің қиылысқан мөлдір денесі. Яғни сфералық беттің центр арқылы өтетін сәуле бұл бас оптикалық ось болып табылады. Бас оптикалық ось ол мына жерде екі фокус нүктесі арқылы өткен түзу сызықты айтамыз. Ал оптикалық центр басты оптикалық осьте линзаның центрін жататын нүкте. Яғни ол мына жерде тура линзаның ортасы, О әрпімен белгілейміз. Енді фокус нүктесі. Яғни бас оптикалық оське параллель линзаға түскен барлық сәулелерді сынғаннан кейін жиналатын нүкте. Яғни жаңағы жинағыш линзада олар параллель сәулелердің барлығы өткеннен кейін осы фокус нүктесінде жиналады. Фокус нүктесі оң жағында да болады, и сол жағында да болады. Екі жақта фокус аралық бірдей. Ал енді линза тұрғызу үшін, біз линзадан кескін тұрғызу үшін бізге үш ережені білу керек. Біріншісі, бас оптикалық оське параллель сәуле сынып, бас фокус арқылы өтеді. Бас оптикалық оське параллель сәуле сынғаннан кейін ол фокус арқылы өтеді. Екінші ереже, оптикалық центр арқылы өткен сәуле бағытын өзгертпейді. Яғни центр арқылы өтсе, сол түзудің бағытын сақтап, ары қарай сыза береміз. Үшіншісі, бас фокус арқылы өткен сәуле сынғаннан кейін ол оптикалық оське параллель болады. Фокус арқылы өткен сәуле бас оптикалық оське сынғаннан кейін бас оптикалық оське параллель кетеді. Енді кескіні қалай тұрғызамыз? Бірінші ережені қарап көрейік. Балалар, бір нәрсені еске ұстаймыз. Кескіні тұрғызу үшін екі сәуле жеткілікті. Міндетті түрде үшеуін сызу міндетті емесіздер. Біріншісі, D F-тен кіші болған кезде. D дегеніміз денемен, мына жерде мен дененің қызыл белгімен көрсеттім. Денемен линзаның арасында арақашықтықты біз D әрпімен белгілейміз. Денеміз қазір бір фокус аралықтан кіші болып тұр. Онда болса кескін қандай болады? Бірінші сәулені жібереміз. Бас оптикалық оське параллель келген сәуле жинағыш линзадан өткеннен кейін фокус арқылы өтеміз. Екіншісі, центр арқылы өткен сәуле естиді, бағытын өзгертпейді. Яғни линзаның келесі бетінде сәулелер жиналмайды. Бірақ осы сәуленің созындыларын созадын болсақ, ол дененің тұрған бетінде біз жалған кескін аламыз. Жалған кескін дегеніміз дененің кескінімен дене өзі бір бетінде орналасса, онда біз оны жалған кескін деп атаймыз. Кескін тура үлкейтілген.
тура болатын себебі қараңыздар, дененің төбесіне сәуле жібердік. Сынғаннан кейін оны созындысының қиылысы атын жерде кескіннің төбесін береді. Сол үшін біз кескінді алған кезде де осындай тура кескінді алып отырмыз. Яғни дене қалай тұрды, кескінде солай алынады тура. Енді екіншісі, дене бір фокустың үстінде тұрса. Жаңа ережені қолданамыз. Бас оптикалық оське параллель келген сәуле сынғаннан кейін фокус арқылы өтеді. Екіншісі, центр арқылы өткен сәуле бағытын өзгертпейді. Қарап отырсаңыздар, бұл екі сәуле бір-біріне параллель, яғни оны созындысын созсаңыз да ешқандай сәуле қиылыспайды. Сол үшін бұл жерде кескін болмайды. Кескін алады екенбіз, балалар. Кескін көрінбей қапты. Кескін мына жерде орналасады. Кескін мына жерде орналасады. Кескін төңкерілген, үлкейтілген кескін ала аламыз. Иә? Шын болу үшін мына жерге экран қоятын болсақ, біз дененің кескінін нақты көре алатын боламыз. Яғни бұл шын, денемен кескін шын, линзаның екі жақ шетінде орналасса. Төңкерілген денеңіздің төбесіне үш сәуле жібердіңіз, сол үш сәулені сынғаннан кейін қиылысатын нүктесі кескіннің төбесін беру керек. Нәтижесінде қараңыздар, дене төңкерілген кескін алып отырсыздар. Үлкейтілген. Үшіншісін қарайық. Дене екі айфтың сыртында тұрса. Дене екі айфтың үстінде тұрса. Қандай кескін алады екеміз? Тура сондай размерде, төңкерілген, және тең өлшемі бірдей кескін аламыз. Ал екі айфтың сыртында тұратын болса денеміз, онда біз кішірейтілген, шын және төңкерілген кескін алады екеміз. Осымен біз жинағыш линзаның барлығын қарастырдық деп ойлаймын. Ал енді шашыратқышты қарайық. Шашыратқыш линзаның ерекшелігі ол жарық сәулесін келгеннен кейін шашыратады. Центрден өткен сәуле бағытын өзгертпейді. Екіншісін қараңыздар. Параллель, бас оптикалық оське параллель келген сәуле шашырайды. Бірақ шашыраған сәуленің созындысы фокус арқылы өтеді. Яғни кескін бізде мына жерде пайда болды. Кескін жалған. Себебі дене мен кескін бір бетте орналасқан, линзаның бір жағында орналасқан. Және тура, кішірейтілген. Шашыратқышты бір айфтың үстіне қоятын болса, бұл жерде де біз кішірейтілген, жалған, тура кескінді аламыз. Тағы да денені орналастырып көрейік. Ол жерде де біз тағы да бас оптикалық оське параллель сәуле жібереміз. Ол шашырайды, шашыраған сәуле фокус арқылы өтеді. Екінші сәуле центр арқылы өткен сәуле бағытын өзгертпейді. Нәтижесінде біз көріп отырмыз, тағы да жалған кескін аламыз, кішірейтілген тура кескін алып отырмыз. Үшінші жағдайда сондай, кішірейтілген жалған тура кескін алып отырмыз. Екі айфтың сыртына қойсақ та осы жағдай қайталанады. Яғни бұдан шығатын қорытынды, бізде шашыратқыш кезінде әрдайым жалған тура кішірейтілген кескін алады екеміз. Сонымен бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болды ма, балалар?